Шымкентте қатты жел оңдаған үйлер мен нысандардың шатырын ұшырып, мыңдаған тұрғындарды жарықсыз қалдырды. Қазіргі кезде мамандар табиғаттың тосын мінезінен келтірілген шығындан ұтап, қалпына келтіру жұмыстарын жүргізу жатыр. Солтүстік Қазақстан облысында мемлекеттік әлеуметтік тапсырысты орындау жұмыстарын түсіндіру бойынша тренинг өтті. Шараны Азаматтық альянс қауымдастығы ұйымдастырып өткізді. Ақтөбеде қазақ балабақшасында тәрбиеленіп, қазақ мектебінде оқитын балалар саны артқан. Қазақ тілінде, ана тілінде сөйлейтін өзге ұлт өкілдерінің Ақтөбеде кездесуі өтті. Шымкентте қатты жел оңдаған үйлер мен нысандардың шатырын ұшырып, мыңдаған тұрғындарды жарықсыз қалдырды. Қазіргі кезде мамандар табиғаттың тосын мінезінен келтірілген шығындан ұтап, қалпына келтіру жұмыстарын жүргізу жатыр. Бұл түндегі дауылдың салдарынан кейінгі көріністер. Қатты желден зақымдалып, істен шыққан бағдаршам желіге ілініп тұр. Боранды түні құтқарушылардың өзі көмекке зәру болды. Өткені төтеншеліктер өз ғимаратының шатыры ұшып, апатты жағдайға түсті. Нөсерлі дауыл түн жарымда қала тұрғындарының көбін жарықсыз қалдырды. Сала мамандарының сөзінше 25 трансформатор істен шығып, бүгінгі күні бойы арнайы бригадалар жөндеумен, қалпына келтірумен айналысты. Екпіні күшті жел қаладағы ондаған бағаналар мен билбордтарды, ағаштарды қиратып жібергенді. Нөсерлі дауылдан Әл-Фараби алаңына қойылған мерекелік шырша да сынып құлаған. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мекемесінің қызметкерлері жұмыстарын бүгін күндегіден ертерек бастады. Себебі шақыртулар көп, оның үстіне төтеншеліктер тағы да жел тұру мүмкін деп ескертіп үлгерді. Облыс әкімдігі ғимаратының алдындағы алаңда орнатылған шырша мүлдем алынып тасталды. Көршілес үйлердің тұрғындары кеше тұрған әдемі безендірілген шыршаның бүгін жоқтығына аң-таң. Кеше сағат 11 жарымда тамазында балдарын ойнатқан тұрған, кейін жел әкетіп қалған жоқ, бүгін енді әзір қарасым жоқ қой. Оңтүстік жарық транзит компаниясы мамандарының мәлімдеуінше, облыс орталығында 25 электр желісі бұзылған. Салдарынан Самал 2, Нұрсат, Сәуле, Арғынбеков және Тұрлан, Құрсай және Ақжар шағын аудандарындағы тұрғындар жарықсыз қалды. Істен шыққан желілердің негізгі бөлігі қайта қалпына келтірілді. Қазір жекеменшік сектордағы трансформаторларды жөндеу жұмыстары жалғасып жатыр. Солтүстік Қазақстан облысында мемлекеттік әлеуметтік тапсырысты орындау жұмыстарын түсіндіру бойынша тренинг өтті. Шараны Азаматтық альянс қауымдастығы ұйымдастырып өткізді. Петропавлда мемлекеттік әлеуметтік тапсырысты орындау жұмыстарын түсіндіру бойынша тренинг өтті. Шара ұйымдастырушылары атап өткендей, мемлекеттік әлеуметтік тапсырыстың көмегімен мемлекеттік органдар өз идеяларын жүзеге асыра алады. Облыстық Азаматтық альянс қауымдастығының төрағасы Сергей Худиковтың айтуынша, өңір бойынша тапсырыстың орындалуы белсенділік танытпай отыр. Финансирование оно не ограничено. Біздің өңірде мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс жастар саясаты, ішкі саясат басқармасы әлеуметтік қорғау бойынша дәстүрлі дамуда. Егер қаржылай жағынан айтатын болсақ, біз орташа деңгейден төмен тұрмыз. Әлеуметтік тапсырысқа қаражат біз қалағаннан аз бөлінбейді. Облыстық ішкі саясат басқармасының бөлім жетекшісі Гүлайым Нұржауапованың айтуынша, облыстың әлеуметтік экономикалық дамуын арттыру керек болғандықтан мұндай жұмыстар жиі өткізіледі. У нас получается 10 проектов. Ішкі саясат басқармасы мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс аясында үкіметтік емес ұйымдармен өзара әрекеттесіп келеді. Биылғы жылы 170 миллион теңге жүзеге асырылды. Бізде мемлекеттік тапсырысты әрбіреуі өз бағыты бойынша жүзеге асырады. Бізде үкіметтік емес ұйымдармен өзара әрекеттесу бойынша кеңес бар. Ол жарты жылда бір рет өтеді. Бұл жұмыстар үкіметтік емес ұйымдарды облыстың әлеуметтік экономикалық дамуын жүзеге асыру жұмыстарына тарту мақсатында жасалады. Биылғы жылы облыстық ішкі саясат басқармасы мен мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс бойынша 107 жоба жүзеге асырылды. Ақтөбеде қазақ балабақшасында тәрбиеленіп, қазақ мектебінде оқитын балалар саны артқан. Қазақ тілінде, ана тілінде сөйлейтін өзге ұлт өкілдерінің Ақтөбеде кездесуі өтті. Өзге ұлттың 10-нан астам өкілі қазақ тілі туралы ойларын ортаға салып, тілді қалай үйренгендерін айтты. Кездесуге Орман ертегі балабақшасының тәрбиеленушісі, орыс ұлтының өкілі 5 жасар қыз Надежда Прихнода келді. Оның әжесі қазақ тілін өзі білмесе де немересін қазақ балабақшасына берген. Ал өзбек қызы Зульфинор, украин қызы Аринаны тіліміздің әдемілігі қызықтырған.
Мен өзім қазақ мектебінде оқыдым, бірақ өзбек классында білім алдым. Өзбек классында білім алғанда тек қана өзбек тілі мен өзбек әдебиетін ғана өзбек тілінде өттім, қалған пәндердің бәрін қазақша өттім. Қазақ тілін үйрену қиын емес. Әр ұлт өз тілін құрметтеу керек, бірақ мемлекеттік тіл бір шетке ысырылмай, мемлекеттік тіл өз қалпында қалу керек. Мемлекеттік тілді әркім әр жас білуге құқылы. Әр ұлт өкілдері мемлекеттік тілді жақсы меңгеру керек. Мен кішкентай жасынан бастап қазақ тіліне қызықтым. Оның қалай көбінесе мен мартуте тұрғаным бәрі қазақтар болды. Балалармен ойнағанда қазақша сөйлеуді тырыстым. Сосын мен маған анам ертегілерді, қазақ ертегілерді кітабына алып келген. Мен ертегілерді оқып қызықтым. Сосын мені бала бақшаға жіберген қазақ мектепке. И қазір мен қазақ мектепте, 40-шы мектепте оқып жатырмын. Маған қазақ тілі өте ұнайды, өте қызықты. Ақтөбеде өзге ұлттың 1300-ден астам бүлдіршіні қазақ тілінде тәрбиеленіп, 1600-ден артық оқушы қазақ мектебінде білім алып жүр. Колледждерде 300-ге жуық студент мемлекеттік тілде оқиды. Шара соңында қазақ тілінің өрісін кеңейтуге үлес қосқан жастар мен олардың ата-аналарына облыстық тілдерді дамыту басқармасының алғыс хаты табыс етілді. Электронды кітап сыйға тартылды.